Иә, достар, қазір ол келеді. Сәлем дегенде, неге оны айтуым керекпін дегенде. Жаңа өткен істемей қалды осы. Не, яғни түсіріп отқан мобильден ба, бірдеңе ғой. Білмеймін, оны мобильден емес әйтеуір. Басқа нәрсе ғой. Осы жерде көп ағаштарын алып, үй салып дегендей осы жерге, дәл осы жерге саламын ба? Жақсы, онда жарайды, онда саламын ғой. Ой, не кетті, ё-моё. Осылай істей аламыз. Осы ағаштың міне. Мынау не істеп отыр? Көрмей қойсам да адам шошып. Тездетіп. Екі лам болып бітті, видеоны ұстап қояйын. Ұстап қойып жіберейін. Екі лам әрине болады, достар. Екі лама болмайтын кез жоқ, достар. Ыңғайсыз кішкене, достар. Қазір тағы бір адам қосылады бізге. Ол Мұхидин, яғни. Тез. Қосылады, достар. Керемет екен. Менің өзім пайда мына қатар. Мына жерде ғой. Солай емес, былай ғой. Карта мынандай екен. Карта көрінеді, осындай карта әйтеуір. Тездетіп мынаны асу керек. Тездетіп мынаны жинау керек, достар. Бұл ең бірінші видео десек те келеді. Өйткені бұл новый Майнкрафт түсіріп отыр. Бұл ойында сендер де басқа да басқа Майнкрафтта түсірген видеоларымды көретін шығарсыздар деген үміттемін. Оларды білесіңдер, басқа неде ойнағанымызды сендер білмейсіңдер, достар. Өйткені сендер бізді көрмеулеріңіз де мүмкін ол Майнкрафт. Ал мен өзім көріп отқанмын. Оны көрдім мен. Ол видеоны түсірдім, бірақ ол видеодан да өттік біздер. Видео түсірмегеніме бір айдай болды. Өйткені әлі сабақ дегендей, сондықтан да әр бір апта сайын бір түсіремін. Өйткені қиындық арасында келіп тұрады. Қиын болады арасында видео түсіруіміз біздің. Әлі көптеген қиындықтар болады бұл кезде. Тездету керек. Тездету керек. Уже. Кету керек. Міне. Не ондай көре беретін. Достар, міне, сөйлемегенім үшін кешіріңіз. Басқа нәрсеге ойым кіріп кеткен екен, достар. Кетсем, кетіп қалайын ана жаққа. Бір бөлмеде отыра бермей. Керек. Мына жерде отырамыз. Керемет видео. Келешекте болады. Қаберем, достар, видео аз болғанына кешіріңіздер, бірақ та әлі де ойнаймыз, достар. Бір 15 минуттай түсіреміз деген, бірақ та уақыт жоқ. Сау оқымасам да дәл қазір уақытым болмайды. Өйткені мына жақта сиыр десең олай емес негізі. Уақыт болмай тұр. Яғни ойнау керек. Басқа далаға шығып ойнау үшін шығамыз, достар. Далаға видео түсіргенімізге көп болды. Соны білсеңіздер, комментарий жазыңыздар. Мен жетіп мына ағаштарды жинап бітейін. Кожа. Кожа бізге әрине керек. Броня жасауға қыста, яғни қыста керек болса егер же мына жақта алмалар спокойно көрінеді, достар. Ондай кезде білесіздер, достар. Бұл Майнкрафттың сыртын сендерге көрсетермін ең соңында. Қаптың екі ламада екі лама болмайтын кез жоқ қой. Осылай болады постоянно бізде. Кожа мен алма аламыз, кішкене болсын керек болады. Төрт алмаға тағы да бір алма алайын. Достар, видео осымен бітті. 8 минут болғанына кешіріңіздер. Видео